Кішкентай болып қалды. Ой, қыздар, таңның атысынан кештің батысына дейін телевизор. Че-то сендердің бұл жолғы демалыстарың менің ойымнан шықпай жатыр. Сабақ оқымадыңдар 2 күн бойы, ертең уже сабақ, иә? Давай тұрсаңдаршы, тірлік істеңдер, сабақ оқыңдар. Кішкене қимылдасаңдаршы. Мына телевизорларыңды да өшіріп тастаймын. Давай, тұрсаңдаршы. Қазір біздің видеомыз күшті атты ғой. 2000 просмотр болыпты. 2000? Иә. Е, мынау қандай видео еді? А, гномиктер туралы ғой. Е, в общем, әңгімені бұрма. Давай, тұрыңдар да бірдеңемен айналыссаңдаршы, қыздар, болмайды мыналарың. Айтсаңыздаршы, е, достар, болмайды ғой. Демалыста мүлдем ештеңемен айналысқан жоқ бұлар ше. Мама, Ал. Онда былай келсін кісі, бүгін сен үйде жинайсың, ертең біз үйде жинаймыз. Болды, жинай беремін. Мына екеуіне не болды? Әне, айттым ғой, че-то сендер вообще маған ұнап жатқан жоқсыңдар. Қыздар, ұрыспаймыз, төбелеспейміз. Егер қазір қоймайтын болсаңдар, далаға шығарып жіберемін мен сендерді. Шыққыларың келіп жатыр ма далаға? Жоқ. Онда бұзық болмаңдар. Давай, сабақтарын оқыңдар. Арука, сен үй жұмысын мүлдем жасаған жоқсың. Еркеназ әлі ана тілін мүлдем оқыған жоқ. А? А, менде бар. Иә, оқымайсың ба, не істеп жүрсің енді? А, менде андай не, жасыларды бояп шығу керек. Иә, Асылай, Асылай жарайды, ешқайда бармайды. Хотя бы сендер оқысаңдаршы. Болмайды ғой. Ертең сабаққа не деп барасың, апайыңа не деп айтасың? Кеше, кеше, кеше видеоны көріп бола салайық. Е, қашан бітеді? Видеоларың бітпейді таңертеңнен кешке дейін. Бір видео көріп алсақ, мына біткен кезінде тағы да. Ой, қыздар, тұрыңдар, давай, болды, өшіремін мен қазір телевизорды. А, қош, қош. А, бұлар не істеймін, а? А, Асылай, не істейміз сендерді? Кішкене бір идея келіп тұр. Қазір мен бұларға көрсетемін. Мен айтқан тыңдамайтын болсаңдар, давай, бар, далаға шығыңдар, тез. Телевизорды сөндіремін. Бар, тез далаға шығыңдар, тез. Бар. Тез далаға шығыңдар дедім мен сендерге. Бар, киімдерін киіңдер де далаға шығыңдар. Бар, Асылайды алып кетіңдер. Асылай, Асылай да сендердің сіңлілерің ғой, сөздерің сөйлейді ғой сендердің. Бар, далаға шығыңдар, бар тез. Мыналар шынымен кетіп бара жатыр ғой, далада қар жауып тұр. Қыздар, е, хотя бы киімдерін киіп шығыңдар. Арука, Киіне беріп па? иә, иә, точно киініп шығыңдар. Давай, бол. Киімдерін киіп, Асылай жүр. мусорды ала кетіңдер сразу, жарай ма? Өзің алып кет. Достар, далада қар жауып тұр бізде. Қар болып тұр, дала суық. Енді қазір осындай салқында Асылай аптайлармен далаға шығады, иә? Давай, бар, киімін ки. Мен қош. Асылаймен біз жаураймыз ғой. Мен ештеңе білмеймін. Ақыр мен айтқанды жасамайсыңдар. Қорқамыз ғой. Білмеймін мен ештеңе. Ақыр мен айтқанды жасамайсыңдар, сабақ оқымайсыңдар. Мен өзім мынау Асылайды алып қалшы. Хотя бы дала. Үй, алып қалмаймын. Бар. Барыңдар, бар. Киініңдер ме? А, өздері киініп алды. Құдай, мынау киініп алған, қараңдар. Аш есікті. Қазір ашып беремін. Ақ жол. Барыңдар, бар. Бүт, бүт, бүт. Пока. Ал, достар, қалай болды? Қазір көресіздер видеода. Білмеймін, көреміз не болады екенін. Кішкентай. Ой, жылап кеттім. Баба, біз ойнап жүрейік. Ойнап, ойнай берейік. Адасып кешіреді ғой кешке. Қыздар кетті, мен арттарынан аңдып жүрмін. Кішкене серуендеп алсын деп шығардым сыртқа. А, олай болмаса жаңа үйден шықпайды ғой, таңертеңнен кешке шейін телевизор қарайды, сабақ оқымайды. Сол үшін кішкене бір сабақ болсын деп сыртқа шығардым. Қазір арттарынан аңдимын не істеп жатқандарын. Дала деген вообще күшті болып тұр, погода жып жылы. Қайда жүр екен? Что-то көрінбейді ғой дворда. Так, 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 қайда жүр екен бұл қыздар? Үйдің артына кетті ме екен? Қазір барып көрейін. Жақта тұр екен ғой, жаным ау, адам болып біздің Арука Асылайдың қолына қолғап кигізіп жүр. Жаным, вообще. Достар, уайымдамаңыздар, мен қарап тұрамын сырттарынан не істеп жатқандарын. Маған қызық болып тұр, не істейді екен үшеуі шығып алып сыртқа. Жаным, адам ғой, адамдар, кішкентай адамдар. Мына қолғапты әлі кигізе алмай тұр. Жаным, Асылай да қарап тұр, соны күтіп, көшеге шығып кетпесін, қарап тұрайын. Үшеуі кірісіп кетті ғой ойнауға да, мені көріп қалмасын. Үшеуі кірісіп кетті ойнап. Жаным ау, вообще. Неге осы баяғыдан осылай шығармаған бұларды? Кішкене ойнап, жаттығу жасап, өздеріне пайдалы зат осылай қимылдағандары. Жаным, ей, бетіне тигізген несі? Қазір жылайды ғой мына қыз. Ой, көріп қалды ау деймін. Бұяқта. Жаным, ей, Асылайды алып кетсеңдерші. Ей, мына екеуі қайда кетіп бара жатыр? Алып кетсеңдерші Асылайды. Айқайласам, кәдімгі көріп қалады бұлар. Жоқ, шақырды, әне. Арука жақсы қарайды екен кішкентай бөпелерге ше. Жаным, әкетіп бара жатыр ананы. Еркеназ подружкасын көріп қалды. Ей, Асылайды алып кетпей ма бұлар? Жаным. Ту, мыналарға ше. Қастарына барсам ба екен, а? Айтсам ба екен, мынаған қарасаңдаршы деп. Жаным ау, кетіп бара жатыр. Томпаң томпаң етіп. Ей, жаным менің. Олар подружкаларымен сөйлесіп жатыр. Не сөйлесіп жатыр екен? Асылай, Асылайды айтып тұр. Қой, қастарына барып көрейінші. Ка? Қалай, басылдыңдар ма кішкене, а? Не істедіңдер? Сендер, қыздар, өздерімен өздерің кетіп барасыңдар. Асылай мына жерде бір өзі қалып қойды ғой. Қыздар, олай тастамасаңдаршы. Шаршап кеттік. Үйге кірейікші. Кіресіңдер ма үйге? Иә. А? Қол қатып кетті. Шеш, енді қайталамайды деді. Не дейді? А? Че-то мына сөз маған ұнап қалды. Не дейсің, Еркеназ? А? Енді қайталамаймыз. Енді қайталамайсыңдар ма? Дұрыс болды ондай болса, иә? Кішкене сабақ болды деп ойлаймын. Давай, жүріңдер, қыздар. Тоңып қалдыңдар ма? А? Беті қызарып кетті ғой Асылайдың, жаным. Қыздар, сендер сыртқа шыққан кездерінде Асылайды осылай тастап кете бересіңдер ма? Жаңа екеуің кетіп бара жатсыңдар, Асылай қалып кетті ғой бір өзі. Арттарынан келе жатыр. Мама, Ау, мен сіз қар жедім ғой. Қар жедім. Ой. Қар жеме. Ой. Ей, жаным. Ей, қой, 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 болды, болды. Қойыңдар, қыздар. Қатты. Қатып қалды ма? Давай, болды, үйге кіреміз, жүріңдер, болды. Адам. Жүр, сабақ оқимыз, тамақ жейміз, иә, қыздар, иә? Болды, демалдыңдар. Ертең сабақ дайындаламыз, давай, жүріңдер, қыздар. Қатты тоңып қалдыңдар ау деймін, иә? Жаным ау, Асылайдың беттері қызарып. Кәне, маған қарашы. Бетің тоңбады ма? А? Жоқ, тоңбады. Жаным, жүріңдер, болып кеттік. Асылай ғана тоңып қалды. Арука? Жүре ғой, жаным. Қарындарың ашпады ма? Магазинге барасыңдар ма? Не аласыңдар магазиннен? Жарайды, көреміз, иә, не алатынымызды. Сен де барасың ба? Жаным, жаным. Опай, опай. Ей, абайла. Ей, абайла. Абайла, тоң құлап түспе. А? Томпаң томпаң етіп кетіп бара жатыр ғой. Асылай.